Міне бағаналы бері осылай істеу керек еді деп төрде отырған күйі беті шімірікпестен айтпайға құй деді. Сара оның сөздерін іштей жақтырмағанымен онша сыр бермей үнсіз қалды. Айтпай 2 рюмкаға арақты бөліп құя бастап еді. Анау қарындасқа неге құймайсың деп зекініп қалды. Жоқ, мен ішпеймін, өздеріңіз ала беріңіздер ағай деп Сара ат-тонын ала қашқан. Біріншіден, біз аудиторияда емеспіз, демалыс үйінде қонақта отырмыз. Ағай демей-ақ жай аға десеңіз жетіп жатыр. Екіншіден, деді де сөзінің соңын жұтып қойған қызыл көз құдды бір аңқасы кеуіп кеткен кісідей рюмкадағы арақты кірпік қаққанша қағып салды. Көп ұзатпай екінші рюмканы да өңештен өткізіп жіберді. Іле-шала жан қалтасынан темекі алып тұтатты да әп-сәтте алақандай бөлмені көк тұманға көмді. Сөз арасында сендер өмірді түсіне бермейсіңдер. Міне, мынау түсінетін жігіт деп Айтпайды арқадан қағып қойды. Сара бағаналы бері байқамапты. Қызыл көз лездей масайып үлгеріпті. Көздері бұлдырап, әр сөзі сағызша созылып, тілі де икемсіз бұлдырлай бастапты. Бір сәт Айтпайға көзін қысып шыға тұр дегендей ишарат білдірді. Сараның ойында дәнеңе жоқ, бағамды оңашада қойып бергелі жатыр екен ғой деп шешті іштей. Айтпай шығып кеткеннен кейін қызыл көз өзін еркінде ұстап, ал қарындас, баға қою ешқайда қашпас. Қашқақтай бермей жақын отыр. Мен сені жеп қоймаспын. Бұл өзі әрі жақсы отырыс, әрі жақсы демалыс болды ғой деп жымысқылана күлді. Сара оның бұл сөздерінен шошып қалса да сыр бермей, ертең ертелеп сабаққа баруым керек, уақытта біраз жерге таяп қалыпты, деді кетуге ыңғайланып. Сабақ дей бермеші, ол жағынан қам жеме. Амандық болса, мен сені өзім оқытып шығарамын. Бір дастарханнан дәм татып, жақсы таныс болып қалдық қой дегендей, деді мәймөңкейлеп. Жоқ, рахмет, сіз көмектеспей-ақ қойыңыз. Өзімнің де шама-шарқым жетеді. Әңгімелерінің жараспайтынына көзі жетті ме? Қызыл көз лездей әңгімені басқа арнаға бұрып. Ау, сен өзің ішпегенсің бе, қалай өзі? Деп Сараның алдындағы тұрған рюмканы айналдырып қарай бастады. Давай қане, алып қой, деді. Сара орнында міз бақпай отыра берді. Қызыл көз іле түсін суытып, ішпейді екенсің, онда әңгіме басқаша. Бағаңды қоймаймын, қайда барсаң онда бар, жолың ашық, келген ізіңмен кері қайта бар, деп ашуланды. Ананың өзіне дауыс көтеріп зілденгенін Сараның намысына тиіп кетті. Алғашында шығып кетейін деді де, осы бәледен тезірек құтылсам деген ой аяғын тұсағандай болды. Қызыл көз осыны сезіп қалғандай, қане алып жібер, ештеңе етпейді, деп рюмканы қолына зорлағандай болып ұстатқан. Арақ дегенді Сара сірә да аузына алып көрмеген. Мүңкіген исінің өзі жүрегін айнытып, лоқсытып жібере жаздады. Көзін жұмып, рюмканы көтере берген сол еді, қалай жұтып қойғанын өзі де білмей қалды. Тамағына тас тығылғандай, тынысы тарылып, тұншыққандай болды. Ішілген арақ өңешін жалындай шарпып, өне бойын ысыта жөнелді. Көп ұзамай қызыл көз екінші рюмканы да жұп болсын деп қояр да қоймай ішкізді. Бұл жолы Сара аузын қолымен қалқалап әлсіз ғана қарсылық білдіргендей болған. Анау да бетінен қайта қоймады. Содан кейін-ақ көз алды тұманданып, аяқ қолынан жан кеткендей, буын-буыны босап, дел сал күйге түскен. Қай жерде отырғаны, не істеп, не қойғаны бәрі тіпті есінен шығып кеткендей. Құлық түбінен сөйлеп отырған қызыл көздің сөздері микрофоннан шыққандай күңгірлеп естіледі. Еміс-еміс есінде қалғаны қызыл көз мұны әуелі қапсыра құшақтап алып, жанталаса қарсыласқанына қарамай төсекке алып ұрды. Қарсылық көрсеткені сол, түс көріп жатып, жүгірген кісідей тек аяқ қолын ербеңдетуге ғана дәрмені жетті. Бар болғаны, ағай, мұныңыз не ұят емес пе? Күйеуім бала-шағам бар дей берді.
одан әрі не болғанын білмейді. Сәлден соң есін жия бере ұйқыдан шошып оянған кісідей орнынан атып тұрды да жалма-жан етегін түзей берді. Қызыл көз тәлтіректеген күйі шалбарын түймелеп жатыр екен. Не болғанын түсінген Сара жүзі ұяттан өртене тар бөлмеден атып шықты да қос қолымен бетін басып солқылдап жылап қоя берді. Сыртта Айбат тұр екен. Ол аң-таң болып, «Саған не болды? Қой, жылама, жылама» дей берді, аузына басқа сөз түспей. Ұят-ай, жұртқа не бетімді айтамын? Бұлай не істегеніңіз, аға? Сөйлесіп неңіз бар еді, деп Сара өксігін баса алмай. Не болды? Бағаңды қойып берме өзі, бүйтіп оқыған оқуы құрсын. Тап қазір тура ауылға тартамын, деді. Сара тіпті Айтбайдың жұбату сөзіне де құлақ асқан жоқ. Жоқ, ол Айтбайға өкпелі емес, бәріне кінәлі өзі. Оның ұсынысына да келіспесе болар еді. Тіпті осы курста қалып қойса да, келер жылы басқа біреуге тапсырар еді. Бәрі бітті. Күйеуінің бетіне қалай қарайды? Өлім ғой, өлім. Ертеңіне Сара сессияның аяқталуын күтпестен ауылына қайтып кетті. Әуелі пойызбен бір түн жол жүріп, сонан соң автобуспен үйіне де жеткен. Өлімнен ят күшті дегендей, қонақ үйде қызыл көзбен арада болған жағдайдан кейін ұнжырғасы түсіп, қан сөлсіз күйде өз босағасын аттай бергені сол еді. Күйеуі әзіл шынын араластырып: «Сиқыңа не болған? Өң жоқ қой өзіңде. Әлде Алматыдан біреуді тауып қия алмай қайтқансың ба?» деді. Онсыз да қорлық көріп үш құса болған Сара: «Иә, тапсам несі бар? Әлі де қартайып тұрғаным шамалы», деді ашу қысып. «Бәсе, өзім де бірдеңе сезіп едім. Оқу деп елдің басын босқа қатырып жүр екенсің ғой», деді күйеуі. Есікті тарс жауып сыртқа шығып кетті. Ымырт түсе ұйқыға жатқан Сара ертеңіне күн көтеріле бере әзер оянды. Онда да күйеуі оятты. «Сара-ау, не болды, тұрсаңшы, балалар да әбден сағынып қалды-ау шамасы. Сені мазаламасын деп сыртқа шығарып жібердім. Келесі курсқа көшкеніңді жумаймыз ба?» деп кеше өзінің артық кеткенін мойындағандай сөзінің соңын әзілге бұрды. Күйеуінің қамқорлаған үні көңіліндегі бар мұң-наласын шайып өткендей. Іштей күйеуін аяп, ет жүрегі елжіреп сала берді. Өзі жоқта балаларға бас-көз болып, осы үйдің бар шаруасын мойнына алғаннан басқа не жазығы бар бұл байғұстың. Еркек болған соң қызғанады да, кеше өзі де дұрыс істемеді. Күйеуінің сөзіне: «Маған сенен басқа ешкім керек емес, сенерім сен өзіңсің», деп жауап қайтарса ештеңе болмас еді. Ашу дұшпан, ақыл дос деген рас екен ғой. Ал өзім болсам осы ақ көңіл, адал пенденің көзіне шөп салдым емес пе? Ел аман, жұрт тынышты. Кеше оған сөз қайтару түгілі жалынып жалбарынып аяғына жығылуым керек еді. Енді өмір бойы оның алдында өзімді кінәлі жандай сезініп жүретін болдым ғой. Құдай-ай, бұдан асқан қандай азап бар? Бұлай масқара болғаннан оқуға түспей-ақ қойғаным артық еді, деп ойлады Сара әлі де тұнжырап. Күйеуі шай жасап, мұның төсектен тұруын күтіп отыр екен. Көзіне күйеуі бір айдың ішінде жүдеп, шөгіп кеткендей көрінді. Кеудесін күйеуіне деген аяныш пен сүйіспеншілікпен толы сезімдер баурап, осы бір ақ көңіл адал жарының алдында кешірілмес күнәға батқанын ойлағанда жанарына жас үйіріліп, кемсеңдеп жылап жіберуге шақ қалды. «Сен мені оқуға о баста жібермеуің керек еді», деді естілер-естілместей үнмен күйеуінің ту сыртынан. «Сара, не дедің? Бірдеңе дедің бе?» деді ол мойнын бұрып. «Жоқ, жай әшейін. Жол соққаннан ба әбден шаршаппын», деді Сара күйеуінің жүзіне тіктеп қарауға бата алмай. Сырттан балалары айқайлап жүгіріп келіп, мойнына асыла кетті. Сара келесі жылы оқуға бармай қалды.